Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mürselin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men velâ. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurmetli cemaat, kurmetli Müslüman bavurlar. Allah subhanahu ve ta'ala bizlerden jasagan kulçuluk ibadatlarımızda kabul etsin. Biz şamamin kitabımızda şamalap kaldık. Degenmen buğan deyin bir qatar meseleni ötken bolatın biz. Soñğı taqırıbımızda biz Allah Tağalanın akirette momin adamın köretindigi ol jerde körüde eşkanday bir ara kaşıktığın bolmasa bir taraptın bolmasa Allah Tağalanın eş keskin kiyipsiz köretindigin biz eskerip öttük. Жалпы бүгінгі таңда кейбір ақпарат жерлерінде жаңағы кейбір біздің адасушы бауырларымыздың біздерге тағып жатқан жалалары бар. Солардың бірі жаңағы мен матрудидан жаңағы біздің өзіміздің діни басқарманы ұстанатын адамнан Алланы жәннатта көресің бе деп айттым. Ол я көреміз деп айтты. Демек сен ішінде көресің бе, онда Құдайды сыртында көресің бе деп айттым. Ол Құдайды ішінде көрем деп айтты. Олай болса сен де Аллаға орын мекен беріп тұрсың ғой деген сөзбен олар жаңағы өздерінің ұстанымдарын Алла Тағала белгілі бір тарапта Алла Тағаланың орны бар деген дәлелді ұстанғысы келеді. Бірақ Ахлу Сунна уәл Джамаға соның ішінде имам Ашхари, имам Матруди, ақида мектептерінің ешбірі Алла Тағаланы жәннаттың ішінде сыртында деген әңгімен айтпаған. Солай деп айтқан бізге бір матрудиді тауып берсінші, өздері біреуді ойдан жасайды да, соны бізге жала жауып жатыр. Сондықтан біздер айтамыз, момындар, мұсылмандар жәннатқа кіргенде Алланы көре ме? Көреді, болды. Ал биғайры сондықтан имам Тахауи рахимахулла ешқандай да ара қашықтықсыз, ұқсатусыз, тарапсыз, қамтусыз Құдайды көреді. Сол нәрсені имам Абу Ханифа да айтып отыр. Ол жерде ешқандай ұқсастық болмайды. Ал сол адасып жүрген бауырларымыз, ол Құдай төбесінен көрінеді. Егер төбеден көрінбесе, ол алдыңғы қатардағылар көріп, арт жақтағылар көрмей қалады деген сияқты мұсылман адамның ойына келмейтін тұжырымдаманы айтып олар адасуда. Сондықтан біз өзіміздің алдымен ақидамызды жақсылап білуіміз керек. Сондықтан ол қашанда қателесу ол ілімсіздіктен туындайды. Сол ақиқатты айтып жүрміз деген бауырларымызда сол ілімсіздіктен, сауатсыздықтан жаңағыдай нәрсе көрініп жатыр. Сондықтан сіздерден ертең сұрап жататын болса, я көреміз. Биғайр ихататин уәлә кайфиятин еш кескін кейіпсіз, тарапсыз көреміз болды. Біз оны жәннаттың ішінде сыртында емес. Ал солардың өзінен сұрайық. Ал сендер қалай көресіңдер? Сондықтан ол жаңағы өздерінің ойынан бір матрудиді жасап алып, мен содан сұраған едім, ол былай деді деген, бұл кәззап, өтірікші, жалғанның әңгімесі. Сондықтан оларға егер шынайы матруди керек болатын болса, оққан азаматтарымыз бар, діни басқармамыз бар, келіп бізден сұрасын. Осы сендер қалай көрсін? Ол көшедегінің бәрін бірдей сауатсыз адамды жатқыза беруге болмайды. Сондықтан олардың жаңағы біреу кездескен оқыды деген сауатты деген шейх сымақтарының бірі айтады. Бірінші қабаттағы адамға қарағанда 10-шы қабаттағы адам Құдайға жақын деп есептейді олар. Сондықтан жаңағы Құдайға жақындағылары келсе, олар кішкене биіктеу этажға шығады да, сөйтіп дұғаларын жасап алады. Біз солай айтсақ жақсы ма? Сондықтан ол жаңағыдай негізсіз өздерінің ұстанған, өздерінің жаңағы артына ергендерді бір күшті бір ақида дәлелмен бір ұстағысы келеді да, сондықтан өтірік айтады. Оған алданбау керек адам. Мен бір матрудин, кім ол матрудин? Оған сауаты бар ма? Білу керек қой. Ә, мысалы бір көшедегі біреу маған басым ауырып келеді, ас берейінші деді, ішіп алып едім, демейсің ғой сен.
Маған осындай врачты айтқан еді, дәрігер айтқан деп айтасың, ә? Сол кезде ғана бар. Ал бұл көшедегі біреу, ой, шымақты деген сенің асқазаның болмаса, бүйрек мына дәріні іште, сен іше салмайсың ғой. Сол сияқты жаңағыдай бір негізсіз, жалған, сөйтіп өздерінің артына соңына ергендерді алдап ұстайды да. Көрдің бе, олардың өзі Құдайға тарап бекітеді, орын бекітеді деген сияқты жаңа. Біреу айтады жаңа, Құдай көре ме дейді. Ана жамағат шулайды, иә, көреді дейді. Немен көреді дейді. Ана айтады, көзбен көреді дейді. Сүйтші жаңа шейх сымақтар айтады, демек Алланың көзі бар ғой дейді. Иә, деп шулайды. Сонда ішінде отырған бір саналы адам тұрып, е, бауырым, Құдай сөйлей ме деу керек еді. Иә, сөйлейді. Не, сонда аузы бар деп айтасың ба бұлай? Олай адам қияс қылмау керек. Сол нәрсені біз бірқатар мәселені өткен болатынбыз. Бүгінгі тақырып, оны өткен тақырыпта да біз бастап қойған болуымыз керек. Уәл иману хуәл иқрар уат тасдиқ. Иман дегеніміз ол жүрекпен сену. Сол жүректегі нәрсені білдіру үшін тілмен айту. Ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах. Сондықтан міндетті түрде жүректе болу керек. Сондықтан адам жүрегімен сеніп, тілімен айтпаса, ол Құдайдың алдында мұсылман, бірақ біздің алдымызда мұсылман емес. Неге? Біреу жүрегімен сеніп, тілімен айтпаса, ол Құдайдың алдында мұсылман, біздің алдымызда мұсылман емес. Себебі оның мұсылмандығын білдіретін нәрсені біз одан естіген жоқпыз. Сондықтан ол қайтыс болып атса, біз жаназасына бармаймыз. Намаз өзімізбен намазда тұрған, оның ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах деген біз көрген жоқпыз. Сондықтан тіл, калима шахадан айту, ол жүректегі иманға дәлел болатын нәрсе. Ал енді кімде кім жүрегімен сен тілімен айтатын болса, болды. Сен ол қайтыс болма, жаназасына қатысуға міндеттісің. Саған сәлем берме, жауап беруге міндеттісің. Қайтыс болма, ақыретте кебіндеп мұсылман зиратына қоясың. Сондықтан тілмен айту ол иманның негізі болып саналмай, иманның негізі ол жүрекпен сену. Жүрекпен сену. Айткені мұнафықтар не деді пайғамбардың кезінде? Мұнафық қазір отырып айтып салады, ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах дейді. Мыналар мені мұсылман екен деп есептесін, бірақ жүрегі сенбеген болады. Ал сол сияқты жаңағы Алланы танып білдім деудің өзі де жеткіліксіз. Иә, білемін мен Алланы жаратты. Ал енді ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах айтпайтын болса, ол мұсылман емес. Біреу айтты, иә, мен бір Аллаға сыйынамын, жаңа пайғамбарларды мойындаймын, періштелер бар, жәннат бар, тозақ бар деп, бірақ ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах айтпаймын десе, ол мұсылман емес. Оның оны білген, өйткені ол жақта жәннаттың, тозақтың есеп қисаптың барын христиандар біледі. Бірақ сөйтіп тұрып Исаны Құдай дейді. Сондықтан Ахлі Сүннада тілмен айтып қою, жүрекпен сенбей, тілмен айтып, ол жеткіліксіз. Сол сияқты жүрекпен сенбей, тілмен айтып қою, жаңа білуде жеткіліксіз болып саналады. Иә, білем, бір Алла бар, бұл әлемді Алла жаратқан, иә, бәріміз соған табынамыз деп, бірақ егер ол айтпайтын болса, ла илаха илляллах, ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна мухаммадар расулуллах демейтін болса, ол мұсылман емес. Сондықтан иман дегеніміз жүректегі сенім, соны тілмен білдіру. Егер кімнің аузынан ла илаха илляллах мухаммадар расулуллах деп сөзді естідің ба, болды, ол мұсылман. Сен бұл шын ба екен, бұл өтірік айтып тұр ма екен, ол бізге міндеттелмеген жүректі білу. Ә, біреу келді, ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах деп өліп қалды. Бұл бауырым дейді, оны мен кеше циркта көрген едім. Біз қызықтырмай тұрды. Өйткені ол біздің алдымызда нені айтты? Калимет. Ал егер ол өтірік айтқан болуы мүмкін, жай айта салайшы деген болуы мүмкін, оған ақыретте ол Алланың алдында жауап береді. Бірақ біз міндеттіміз. Ол не істеді? Бізге айтты, кірді де айтты. Ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммад. Мүмкін өтірік айта салды, осыларға айтайыншы деді. Сөйтіп тұрып еді, жан тапсырып кетті. Не істейсің сен оны? Мұсылманша жерлейсің. Өйткені сенің аузың. Сондықтан бір жорықта Али радиаллаху анху бір мүшіріктің басын алайын деп жатқан кезінде деді, ашхаду ан ла илаха илляллах уа ашхаду анна мухаммадар расулуллах деді. Сол кезде неде тартып жүрді әлі? Оны байқап қойған пайғамбар еді, е, Али, ол кәлім айтты ғой деді. Сонда Али радиаллаху анху не деді?
ol menin kılışımdan korkkanından aytı dedi. Sol kezde paygamberimiz dedi, ey Ali dedi, sen onun jüreğini aşıp görgün joqsın qoy. Jürek degen närse biz mindettemespiz. Biz onun boyunda biz ben namazga turup jür mü? Turup jür. Anda sanda meşitte köremiz be? Köremiz. Ауызынан калима Құран оқып отырған не істейміз бе? Естейміз, демек ол мұсылман. Мүмкін жүрегімен ол иудей шығар, мүмкін ол христиан просто шпион болып жүрген шығар. Бірақ ол жүрегіне біз жауап бермейміз. Біз оның бізге намазға тұрғы сап, бізбен бірге сапқа тұрғандығымызға, қыбламызға қарағандыға, ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна мухаммадур расулуллах деп айтқандығы үшін пайғамбардың көзі тұрсын. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам арамыздағы мүшрик мұнафықтар дейді оларды. Тілімен айтып жүрегімен сенбейтіндер. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам аттарын жазып-жазып тапсырып қойған бір сахаба. Сол кезде жаңағының ішінде біз жоқпыз ба деп қорыққанның кейбір сахабалар барып сұрайтын болған, мен жоқпын ба деп. Бірақ ол өте сертке бекем адам, айтпаған кім бар кім жоқ. Құз айтпады. Көрдіңіздер ме? Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам не деді? Ертең Мұхаммед үмметін сахабаларын өлтіріп атыр деген сөз шықпасын деп олардың ешқайсысын жаназасында оқыды олардың. Жаназасында оқыды. Ертең бұл Мұхаммед асқабының біреуінің жаназасын оқымады демес, оны мұнафық болып жүрекпен иман келтірмеген білді пайғамбар. Бірақ калима айтпағандықтан ол нені істеді? Намазына. Ал бүгінгі таңда адамдар ол калима айтпа, мұсылман мұсылманмен ғана соғысып жатыр. Міне надандық. Сондықтан кімде кім тілмен айтса, сол тілмен айтқан нәрсесін жүрегімен бекітті ме, ол мұсылман. Жүрегімен бекітпеді ме, біз оны білмейміз. Бірақ тілмен айтып тұрған болса, ол мұсылман мәмілесін жасаймыз. Бір ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна мухаммадур расулуллах деді, намазға тұрды. Бірақ жүрегімен сен қызың сұрап, мұсылман бересің, ұнатып тұрсаң. Жоқ, сен мұсылман емессің деп айта алмайсың. وإيمان وأهل السماء والأرض لا يزيد ولا ينقص. Сол сияқты аспандағы періштелердің де жердегі пайғамбарлардан бастап адамдардың имандары азаймайды, көбеймейді. Иман деген нәрсе азайу, көбею деген нәрсені суреттелмейді. Себебі барлығымыз 100% Алла бар, бір деп сендік, дұрыс па? Егер біреу айтса, мен Алланың барлығына, жалғыздығына 99% сенем десе, не дейсің? Не болады ол? Күмәнданып тұр, Алланың барына деген сөз шығады. Сондықтан иманның асылы, ол азаймайды, көбеймейді. Құдай да бар деп пайғамбарлар 100% сенді, періштелер 100% сенді, біз де 100% сенеміз. Бұл жағынан біз теңбіз. Ал егер біреу тұрып айтса, мен Алланы мойындаймын, бірақ сол Алланың барлығын мен 99% десе, болды, бұл кәпір. Күмән жүрмейді, күмән бар жерде. Сондықтан адам күмәнсіз Құдайды қабылдау керек. Сәл шәк кірді ме, болды. Ондай нәрсе болмайды. Сондықтан имам Абу Ханифа осы нәрсені айтты, иман азаймайды, көбеймейді. Ал енді иманның азаюы, көбеюіне байланысты келген аяттар, хадистер, бұлардың барлығы иманның жаңағы нұрының асып кемуін айтып келген. Осы отырған әр қайсымыз иманымыз тең. Не нәрседе? Алланы бар деп сеніп келіп отырсыздар да барлығы 100%. Құдай сақтасын, күмәнданып отырған біреу жоқ шығар да. Осы нәрседе біз теңбіз. Ал бірақ біз амал етуде әртүрліміз. Біреуіміз тахажжуд оқимыз, біреуіміз оқымаймыз. Біреуіміз нәпіл ораза ұстаймыз, біреуіміз ұстамаймыз. Біреуіміз күнде жоқ дегенде екі бет оқимыз Құраннан, біреуіміз мүлде оқымаймыз. Ол жағынан біз амал етуде, біреуіміз күнде бір ақ мәрте келеміз жамағат намазына, біреу 3 мәрте келеді, біреу 4 мәрте келеді, біреу 5 мәрте келеді. Ол жағынан біз әртүрліміз. Ал иман Алланы мойындап қабылдау жағынан біз неміз? Теңбіз. Егер сәл төмендесең болды. Что-то мен Алланың барлығын 100% сене алмаймын десе біреу. Бітті. Мен 90% сені іште жарайды деп айтпайсың ғой сен оны. Күмән ол үшін. Сондықтан иман мен күпірліктің ортасы болмайды. Мен күпірлікте де емес, кішкене иманда да емес, мен екі ортасында тұрмын деп айта алмайсың. Сондықтан иман ол азаймайды, көбеймейді. Жаңағы ол не нәрсе деген кезде
ol çengağı asıl iman. Niğiz. Kanday Allah'ına bir. Mesela Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sonu Peygamber ikindiginde kümen var mı? Bu nersede biz teyimiz. Biri ayırsa men indi Peygamber Muhammed'in sonu Peygamber ikindiginde niğiz 100% emes 99% kabıldağım kip tur dese bol aynalayın bağırım sen Müslüman emessin. Bar 99% sen jüre bir. Kümen var degen söz o. Muhammed'in sonu elşi ekenin kümen var degen söz şattı. 1% Dolu bun payızdın öz. Sondan ol azayı köbüydüğü nersini kabıldamay. Al endi azayı köbüyetine ol takvalık. Bürün takvalık basın bir ortaja. Vel mu'minuna mustavuna fil iman. Sondan mu'mindar imanda ten. Ot tavhid Allah'ını tanuda. Allah jaratılısqa kusay mı? 100% senestir mi? Son nersede biz tenbiz. Mutafadiluna fil a'mal al bırak amalga kelgen kезде әр түрлиміз жаңағыдай біреуіміз тырысып жүріп күніне бір мәрте оқиды намазды мешітке келуге тырысады жамағатқа біреу мүлдем келмейді аптасына бір ақ рет келеді біреу тіпті күніне 5 уақыт келуге тырысады ол жақта мұсылмандар әр түрлі ул ислам хуа таслим ислам дегеніміз ул ат таслим қабылдау وَالْاِنْقِيَدْ لِأَوَامِرِ اللّٰهِ تَعَالَى Allah'ın emirlerine boyusunu. İslam degen sol. Al iman degenimiz ne? Allah'a, perişteye, kitaplarına, ahiret gününe, tağdırga, elçilerge, yani kayta türlü. Geledi o, altı şartı geledi. فَفِي تَرِيقِ اللُّغَةِ فَارْقٌ بَيْنَ الْاِمَانِ وَالْاِسْلَامِ Uğumu жағынан bu İslam, iman degen söz, bir mağananı bildirgenmen bu tildik jağından iki türlü nerse. Walakin la yakunu imanun bila islamin. Bırak da islamsız iman bolmaydı. İslamsız iman bolmaydı. Wala islam bilem sol siyakta imansız islam bolmaydı. İslamsız iman bolmaydı. İmansız ne bolmaydı? İslam bolmaydı. فَهُمَا كَالظَّهْرِ مَغَلْبَتِنْ Bu жаңағы İslam, ol iman деген, мына қолдың сырты мен іші сияқты. Бұлай аударсаң İslam, бұлай аударсаң iman. Мысалы, қолдың сырты бар, іші жоқ деп айта аласың ба сен? А? Қолдың сырты бар, іші жоқ деп айта аласың ба? Оны айта алмайсың сен. Егер сен қолдың іші жоқ десең, оның сырты да жоқ деген сөз шығады. Мысалы, мынау сырты міне. Мынау-мынаның несі? Сырты. Мынау асты. Енді үсті бар, асты жоқ деп айтып көріңіздерші мына кітапты. Кітаптың үсті бар, асты жоқ деп айта аласыздар ма? Жоқ. Сол сияқты. Имансыз ислам жоқ, исламсыз иман жоқ. Түсіндіңіз ба? Оны қалай айтасыз мына кітаптың үсті бар да, асты жоқ деп қалай айтасыз? Демек үсті болып тұрса оның асты да бар деген сөз. Жарайды, бір парақты қалдырайық. Бір парақты. Мынау парақтың үсті де, мынау асты. Енді осының үсті бар, асты жоқ деп айтып көріңіздер. Айтылмайды. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан ол сол нәрсе. Сияқты. Иманы бардың, ислам бар, ислам бардың иманы бар болды. وَدِّنُ اسْمٌ وَاقِعٌ عَلَى الْإِيمَانِ وَالْإِسْلَامِ وَشَرَائِعِ كُلِّهَا Сондан дін десе, ол иман мен исламның атауы. Кімде иман, ислам бар, онда дін бар. Сондай-ақ ол дін дегеніміз бүкіл шариғат. نَعْرِفُ اللّٰهَ تَعَالَى حَقَّ مَعْرِفَتِهِ كَمَا وَصَفَ نَفْسَهُ Allah өзін сипаттап көрсеткенде біз Алланы шынайы ақиқи түрде тануымыз керек. Ол жаңағы түннің үштен бір бөлігінде түседі, сөйтіп таң атқанда қайттан көтеріліп кетеді. Олардың ойынша біздің бауырларымыздың Құдай тағала түсіп мініп тұрады түннің үштен бір бөлігі сайын. Алла тағала өзінің жаратқан жаратылысына енеді.
Түсіндіңіз ба? Әлем ол дене пішімі бар, мөлшері бар нәрсе. Мысалы, мына стақанның ішіне енетін нәрсе ену үшін не болу керек стақаннан? Мынау ене ме мынаның ішіне? Түсіп кетсе ренжімеңіздер. Енбейді. Өйткені енетін нәрсе не болу керек? Мынадан кіші болу керек. Ол Алла Тағала әлемнің ішіне кіреді деп айтылмайды. Сол біздің жаңа бауырларымыз не дейді? Біреу үй салса дейді да. Мысалы, Орекем үй салды дейді. Қалаған уақытта үйдің ішіне кіріп шығады ғой дейді да. Сол сияқты Алла Тағала әлемді жаратты дейді, оның ішіне қалаған уақытта кіріп шығады дейді. Сала саналарын жеткен нәрсесі сол олар. Құдайды жаратылысқа ұқсатады. Сөйтіп Қазақстанда түннің үштен бір бөлігі болса, олардың сенімінде өзіше жараса, бізге ұқсамайтын Құдай Тағала аспан әлеміне түсіп тұр деп есептейді. Сөйтіп бізде таң ата бастағанда көтеріліп кетеді аршының үстіне. Сөйтіп екінші бір жерде тағы түннің үштен бір бөлігі болады ғой. Барлық жерде бірдей емес пе түннің үштен бір бөлігі? Ол кезде қайтадан түседі. Сонда өзі әр 4 минут сайын ба, 5 минут, 10 минут сайын ба, түннің үштен бір бөлігі әлемде қайталанып отырады екен былай-былай. Сонда олардың ойынша Құдай түсіп мініп отырады аршы мен аспан, ана аспан әлемінің ортасында. Бірақ бізге ұқсамайды дейді. Сондан қараңыздар, оларда мысалы Қазақстанда түннің үштен бір бөлігі болып тұрса, Америкада әбет болып тұрады. Мысалы Қазақстандағы бауырларымыз біздің айтады, Алла қазір аспан әлеміне түсті дейді. Үйткені түннің үштен бірі болды дейді. Сол моментте Америкадағы бауырларымыз не деп тұрады? Алла аршының үстінде деп тұрады. Бұлай Алланы суреттеуге болмайды. Түсет, жүрет, керет, кетет, отырат, тұрат, күлет, ашуланады олардың құдайлары. Олардың құдайлары. Екі қол бар, екі оң жағында, екі қолында бес саусағы бар, екі аяғы бар, екі табаны бар, бірақ басы бар деп айтпаймыз дейді. Жүзі бар, жүзінде екі көзі бар дейді, бірақ басы бар деп айтпаймыз дейді. Олар осындай бір құбыжыққа табынып атыр да, олар санасында сондай нәрсеге табынып атыр, олар қыбылаға қарап тұрған кезде. Ал біз бар болуы басталусыз еш нәрсеге ұқсамаған, кемел сипатпен сипатталған, кемшілік атаулан пәк болған, адамның ақылына, түйсігіне сыймайтын бір ұлы пәк Аллаға табынып тұрмыз. Ол жаңағы буддистан сұрасаң, ол бір мынау бір тастан, ағаштан, қашаған саздан жасалған анау Будданың суретіне табынады ғой олар. Олар айтпайды, біз ма бір тасқа табынып жатырмыз, Құдайға табынып жатырмыз дейді. Сол мынау ақылындағы нәрсені олар суреттеп қыштан жасап алғанда, ол айтпайды, біз Құдайға табынбаймыз деп айтпайды, Құдайға мінәжат қылайық деп барып соған сәждесін жасайды. Олардың түсінігінше Құдай сол. Сол сияқты бауырларымыздың да түсінігінде жүрген олардың құдайлары. Жүзі бар, сол жүзде екі көзі бар, екі қолы бар, екі оң жағында, сол екі қолда бес саусағы бар, түннің үштен бір бөлігіне түседі, таңертең көтеріліп кетеді, келеді, кетеді, жүгіреді, отырады, тұрады, қуанады, ашуланады. Сондай нәрсеге табынып жатыр олар. Ал Құдай олай танылмайды. Құдай өзін Құранда сипаттағандай танылады. Құл уаллаху ахад. Айт ол Құдай жалғыз. Аллаху самад. Айт ол Алла мұңсыз еш нәрсеге мұқтаж емес. Аспанға түсуге де, отыруға да ол аршының үстіне. Аршы да аспанда болмаған кезде, тіпті ауада, мекенде, уақытта болмағанда Құдай болған. Керек болған. Ол ондай қате түсінік. Омар радиаллаху анху сияқты оңылар сабау керек. Бір адам келген ғой, Алла қалай істеп ақылды. Сонда ұрған оны, кел мен саған түсіндірейін деген. Сонда енді жетті ме деген айтқан, момындардың әмірі жетті, түсіндім деген. Солай түсіндіргім, басқаша түсіндіргім. Сондан имам Маліктің алдынан сұрап келгенде, Алла аршыға қалай істеп ақылды деген кезде, жоғалтма, көзіме көрсетпеңдер деген. Бұл бидғатшы деген. Сонған Құдай қайда, аспанда түннің үштен бүгін түседі, өзіне жараса, бұның барлығы бидғатшылардың әңгімесі. Осы уақытқа дейін бұл Қазақ даласында осындай бүлік болды ма?
Kuday kayda. Kudayga şükür atabamız iman keltirdi, Kuday bar dep. Eş nersege uksamaydı dep ibadatın kılıp jaugerşilik jaŋa atına şaup jerin korgap bala şağasın ösürüp keldi. Bir Kudayga tabınıp. Sondan aqidanı jaqsılap bilu kerek. Oyşık emes ol. Adamdı saqtay turgan nerse sol. Ас жаңағыдай танып жүрген, ертең Құдайдың алдына барғанда не дейді? Кешір Құдай, сен ондай емес екенсің ғой дейді ме? Байқамай қалған екен мен негізі имамды тыңдай сұрауым керек еді ор екен қас келеңде жүрген. Бірақ мен негізі тыңдағым келмеді. Кешір мен деп айтпайсың ғой сен ұжын. Бітті назат қот жоқ ол жерде. Айтады қаны сен сүйдеп таныған Құдайын шақыршы дейді Алла Тағала айтады. Ана пайғамбардың заманындағы мүшриктер айтады қаны ана латтарың қайда, ғозаттарың қайда, шақыршы бер қарай дейді. İsa'ların Kuday olsa Hristiyanlar kayda çakış, apkender işte. A onların öz anjerde Allah'ın rahmetini izdip sabılıp jürüt. Ne deydi sonda? Ya Rabbim ben sen Kur'an'da aittim, Kadis'te geldim, ben solay kabıldadım de. A sol Kadis'te tüsündetim, Kur'an'da tüsündetim, ben senderge ğalım jiberim, solardan sorandar deyip edim, koy deydi Kuday'da. Fas'alu ahli zikri in kuntum la. Kur'an'da ne dedi? Ahliye bilmesenler, ahli ilim iyilerinin sorandır dedi. Nega Abu Hanifa'nı tındamadın? Nega Şafii'yi tındamadın? Nega Ahmed ibn Hanbal'ı tındamadın? Ya ben Muhammed bin Abdülvahhab'ı tındagan edim dedi. Onda bar dedi onların katarında. Kudaydın iki yüzü vardı, bırak bası vardı deyip aytpayım degen sıyaq. Olar sol narsesimen Құдайға образ бекітіп атыр. Образ. Жүзі бар, бірақ біздікінде емес дейді. Сол жүзде екі көз тұр дейді, білмейміз ол қалай тұрған дейді. Сол көзбен көреді дейді. Бірақ басы бар деп айтпаймыз дейді. Бес саусағы бар дейді. Сол бес саусағының екі саусағының арасында адамдардың жүрегі бар дейді. Қиямет күні аспан мен жерді былай ұстайды дейді олар, осылай көрсетеді ол кезде белгілі. Мен осылай таниды Құдайды олар. Екі табаны бар дейді. Сол табанын тозаққа қояды дейді, күймейді дейді. Міне адамдар бүгінгі таңда Құдайды осылай танып отыр. Соған біздің сауатсыз бауырларымыз соны тыңдап жүр. Сондықтан көзді ашып ояну керек. Көзді ашып оқып жеткізу керек. Сол адасып атқан, солардың жетегіне шақыруымыз керек бері қарай. Берген, қияметте күш сұраласың ғой сен. Ділмұрат айтты дейсің ба? Оқтам айтты дейсің ба? Назыратұл айтты дейсің ба? Дарын айтты дейсің ба? Дидар айтты дейсің ба? Ешкім емес оларың қиямет күнде. Бұл дүниеде ешкім емес. Отырып ап таңертеңнен кешке дейін имамдарға жала жапқаннан басқа бітіретін жұмыстар жоқ олады. Матрудей бүйткен сүйткен. Әлі күнге дейін сол Матрудейдің кітабынан соның өздері жала жауып жүрген жалаларын тауып бере алмай отыр. Матрудей Құдайды барлық жерде деп айтты. Кім айтты? Жаңағы шайтандар айтты. Минал джиннати уаннас адамдар мен жындардан болған шайтан дейді Құранда айтады Нас сүресінде. Әке мен баланың арасын ажыратын кім? Шайтанның жұмысы ғой. Ер мен ерлі зайыптыны ажырататын кім? Шайтан ғой. Туған жерді сататын деп айтатын шайтан жұмысы ғой. Мұсылман мен мұсылманның арасын ұрыс салатын кім? Шайтан ғой. Сондықтан ол шайтандар жүрген. Адам бейнесінде. Имам Матурди кітабында айтты. Құдайды барлық жерде деп қабылдаған жахмиттарға тойтарыс деген тақырыпты қарамен жазып қойып қойған тақырып қып. Соны оқымай, соны көрмей жала жауып атыр. Қалай жала жабасын? Өйткені олар оқымайды. Ар жақтаған ол жаңағы зомби өздерінің шихсымақтары бар. Солардың сөзін олар Құран деп біледі, хадис деп біледі, бітті. Имам Абу Ханифа қателесуі мүмкін, имам Шафи қателесуі мүмкін, сахабалар қателесуі мүмкін, бірақ именно өздері дәріс алып жатқан шейхтар қателеспейді. Солай. Сондықтан сауаттану керек.
Бұл өте маңызды нәрсе бұл ақи. Мына төрт парақ, төрт парақ жаттабау керек мына төрт парақты. Бұның қазақшасы да жазылып қойған. Е, Раббым, мен арабша білмейтін едім, әйткенде қазақшасы болғанда оқитын едім деді. Е, қазақшасы тұр ғой. Үзір жоқ. Сонтан бала шағаны сақтау үшін мынаны білу керек. Сосын отбасында отырып айту керек. Балам, біз мұсылманбыз. Мұсылмандықтың ішінде сол фиқта Абу Ханифа деген кісінің мазхабын ұстанамыз. Ол да Құран сүннетке негізделген. İmam Şafiği mazhabı var. Onlarda kürmettiğimiz Maliki mazhabı var. Onlarda mına jañağı Marokko, Cezayir, Afrika'nın kibir elleri ustaydı. Dep tüsündiru kerek. Sollardın törtöwü birdi İslam'da kalıptaskan iki mektep var. Aşgari mektebi, Akid Maturidi mektebi degen. Onlardın negizgi ustanımdar bulay dep. Üyde kuyup oturu kerek balanın sanasına. Ağayın tuusqa bardın ba? Buday tama. Туған күнге бардым ба? Құрметті ағайын, әпке қарындас, аға іні, қоғамда мындай нәрсе болып атыр. А соны жетекте кеткен әркімнің баласы бұл, біреу сырттан келген адам емес қой? Сіздер мен біздердің қаракөз бауырларымыз. Өткенде бір бала мен Құлсарда жолығып отырмыз. Әлгі бала айтты ғой имам. Тилол сол өңірдің. Сен деді, жанда әкесі отыр. Әкесі отыр жанда 75-ші жыл. Сен әкең мен шешеңнің жәннатқа кіруін қалайсың ба десе, жоқ деді. Как будто бір анау кіргізетін сияқты да жәннатқа ана екеуің бар ғой, ата-анасын. Үндемейді. Е, айтсай. Айтпай. Ес, он рет қайталады. Бауырым деді. 18-дегі бала. Sen әке шешеңнің өзіңнің әке шешең бар ғой. Сон жәннатқа кіруін қалайсың ба десе? Бір анау кіргізетін сияқты ана екеуің бар ғой. Өзі кіріп алып бір есік жауып алған сияқты да. Есік қағып тұра жан ата-анасы. Ей, кіргіз деген сияқты. Ей, бишара, бишара, сенің өзің жәннатқа кіре алмайсың ғой. Құдайды жаңағыдай деп танып тұрсың. Сонтан а деп ауызды ашып жүрген кезде айырыламыз біз халықтан. Оян қазақ көтер басты деді кешегі ал алаштың арыстары. Әрбір қазақ ойлану керек, толғану керек. Жетіскеннен ана жақтан барып жалынып жалпайып уақыттарыңызды бөліңіздер ұстаздарды бір жұма жүріп келісіп алып беріп сол бір еріккеннен дейсіз ба бір болмаса жаңағы бір Ондай емес, е, мына жамаға түсінші деп жанашып алып кеп отырдым. А сіздер бір кеп бір кемейсіздер. Оқысы барып оқи сала сол Нұрмаракта жүр ғой, біз сол жерде жүрміз. Сіздер білсін деп, естісін деп. Түсіну керек сол нәрсені. Бардың ба шақырып ертіп алып келіп көрсін, е, дәріс тыңдамын жерде. Ya ertin ketip qalasız, oturasız, sonra ya babalenşen balası ketip qaptı mə. Ana bitpetti, balan qısqartıp. E, ona sen kinalısın aytpağan. Körşün ba bar bayt. Namazqan ba jür meşitke jür. Aqidanı saqtanuımız kerek. Sontan ağayın o ne? Hareket qo kerek. İzdenu kerek. Sontan Quran ne dedi? Oqı dedi. Ha men özim sağım. Ol bär sola oylağan. Бәр сола ойлаған. Мен аман болсам, ағайын тусым сау болса деген, соны кетіп атыр солар. Қайдағы бір Шам өлкесіне барып, қазақша айтқан кезде арам өліп атыр ғой? Арам өліп атыр. Неге арам өліп атыр? Отанын қорға бөлді ме? Солар Сирияға кеткендер отанын қорға бөлді ме? Жоқ. Ата-анасын қорға бөлді ме? Жоқ. Дінін қорға бөлді ме? Намазды, оразаны, зекетті? Жоқ. Не үшін өлді? Арам өлді. Фитна, фитна. Америка үшін өліп атыр. Америка, Британия үшін өліп атыр. Еврей үшін өліп атыр. Басқа ештеңе жоқ ол жерде.
Bir kalimeni saktap, Kuday yok deyip aytsam deyip durup bir bürüler basıp ap, sen ezgi hesap, sütüp bir dinnen bezdir, çoğundur batsa bir jön eken de, dinin saktap, sözüde can tapsırıp, koğundan geçe 5-6 taun kırıp ölüp ketedim. Ya aram ölüp atsın o? Jaret, öle o sözlerde. Hey sen, akidan da tursu emes koy. Jaret, bärimiz ölemiz, ertemek, tösek tartamıza, jolda alamıza, kay jeden, Kuday bilet de. E, bırak sen öldün. E sen Kudaydı jañağıday dep tanıp barıp atır go solar. E sen kep qalğan ekesin demeydi erten oğan. Mine iki dünyanın qorluğı degen sol. Aqidan dürüst bo bölüp ketsen, senin baqıtlı adam joq ta. Qoyt qanday ölümmen öl. Aram öl. E biraq solar aqidasız ölüp atır go. Aqidasız jañağıday aqidamen ölüp atır go. Bar. Kuday aspanda tünün üstü ömür tüsedi, iki kol var, iki udoñ jağında degen aqidamen ölüp atır. Şahit bolu bulay tursun. Ha sonu men koymay jañağı atanası bir özünü ananın ruhsatı men kiretin sıyaqtı da bir. Men adasu degen sol. Kuday adastırmasın. Kuday adastırsa manan jawap koyat boldu sen. Közündi baygırat bolğan adam sıyaqtısın. Ey bulay jür desen jürmeydi. Tontan oylap qalmaңыз bir aqıldı mıqtı men küçtü men sodan kep oturman jek. Men ishkim adas olay dep aytuğa bolmaydı. Соларын бар сиздер сияқты үш жерде отырған кезінде сиздер сияқты мешітке кеп намаз бастаған еді жұмаға кеп жалтақ-жалтақ қап намазда тұрып жұманы оқып кетіп жүретін еді солар сүйтіп-сүйтіп 5 намазға түсті сүйтіп-сүйтіп не істеді жаңағы анау қорқау қасқырлардың қолына түсті неліктен ілімсіздіктен сіздер де солай түсесіздер бір күн жалтақ-жалтақ етіп келген еді соның бәрі осы мешіттерден бастаған еді. Ondan sak bolu gerek. Jürgen jerde aytuumuz gerek mi aqidan. Kudaydı kalay tanuu kerek, tüsündürüu kerek. Äl ej özüm so. Sondan İslam ne? Mınau ananiya degen närseni qaytarıp kelgen anani özümşil. Balam aman esen oqıp atır. Menin qarnım toq, kiyimim kök boldı. Men ishkimge jazığım joq. Dur sen ishkimge jazığın joq. Qoğamğa at salıspasan sen sol qoğamdan sol dert çıqat. Ә мысалы айналаның бәрінде обауыр тауыр батса сен есігін жауып алып отырмайсың ғой мен амандап жұғат ол саған. Сондықтан құрметті ағайын ойланыңыздар, дәрістен қалмау керек, біреуіме сүйреп алып келіңіздер, тыңдасын, көрсін, қандай сұрақ бар ойландырып жүр. Ne ertem biriniz könüp Kuday saqtasın jaña televizordan çıkıp turup jürmeñizler bitip jaña Allahu Akbar dep. Akaysa qas kereñdi men dürüst jolu tappağan ekem dep. Sondan özimizdin däl elin oqıp atanasına eline kızmet etetin şağındağı jigit. Qayran 25 degen ketip atır go. Bitti. Barat tırt deyip boldı. Hey sen karuda ıstap üyrenbögensin ka sen? Karuda da ıstap üyrenbögesin go. Sondan Allah jeñildik bersin. Duga kıñızdar, suraŋızdar adaskan bawurlarımızdı. Ya Rabbim, sajdede jatıp jılap suraŋızdar tura jolga bastay gör, aram öltüre görme olardı dep surau kerek. Ne biru? Батыстайда бір кеншек баласымен тұрған дейді, екі үш баласы бар дейді, жас кеншек бетін жауып алған дейді, бір көп ми қоттағы алған дейді. Отырды дейді, баласы бір бесте дейді, бұл бала дейді, бес алтыларда. Әкең қайда дедім, шопыр такси сайтын, әкең қайда деп, имам ана кісен, арасында такси сабай тетіп тұрамын дейді. Ел көшеде кет башқасын ала кетесің ғой дейді. Әкеміз намаз оқымайды, мүшрік қуып жердік та жаңа әке тауып алдық мұсылман деп айтады дейді. 5 жастағы бала үйретіп қойған ғой. Әкеміз мүшрік қуып жетті деп айтады дейді, намаз оқымайды дейді. Әкесі өзін туған. Сонда қараңыз шешесін істеп отырған тірлі. Сондықтан ойлану керек, ойлану керек. Ол бір имам жұмысы, бір дін танушының жұмысы емес, әрбір қазақтың жұмысы. Етек жеңді жию керек, есті жию керек, оның соңға кеңінен қарау керек.
Әрдем ойлау керек. Бізді ойлады ғой ата-бабамыз. Не үшін жанталасты осы жерді қорғау үшін? Не үшін қырылды? Не үшін қан төкті олар? Осы ұрпағымыз бір жасасыншы деді. Көрсінші. Біз де сол өзімізден кейінгі бауырларымызға осы қақсиынды қалдыру үшін атсалысуымыз керек. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك الله razı olsun sizlerге. Bunda bizde üniversitemizde 4-ci kurs ballarına ders koyup olgan qosumşa qazır qutdan da üstün olar bitirip jatır. Sol yerden barğan yerinde endi